Еуропаның 37 елінде құс тұмауы эпидемиясы биыл күзде тағы өршіді. Мұндай мәлімет Еуропаның ауруларды бақылау және алдын алу орталығының баяндамасында айтылған. Құжатқа сай індет 2467 қанаттыдан анықталғаннан кейін 48 миллион құстың көзі жойылған. Мамандар бұрын құс тұмауы тек жазда болса, енді инфекция жыл бойы тарай бастағанын айтады. Сонымен бірге вирустың өршуі Еуропаның көптеген еліне тауық еті мен жұмыртқа жеткізудің азаюына және бағаның шарықтауына әсер етіп отыр.